Рус ишгалчилери Украина шаркандан ужим этмеге тұрыша. Тоқтамадан ракеталар учырып, бомбалар ташлай, Украина арбилерінан қалесы олған Азовстали заводына ужим этмеге девам ете. Баш штабның мәліматына көре, душман бар күчіні Мариуполь шеріне кечірді. Бұнен бірабер ишгалчилер ишгалетілген Донец живарандаки Маринка шеріні запт этмеге интылды. Ама Украина аскерлері бұна йол бермеді. Умумен алғанда Украин ордысы Донец пен Луганск юнелишлерінде 10 душман ұжымына ұрып қайтарды. Бұның нәтижесінде ишгалчилерінің 12 танкі, 28 зырхлы машинасы, 1 машина ве артиллерия система, геликоптері, 6 пилотсыз ұшу жалеті ве қанатлы ракетасы йоқ етілді. С Харківської області до пункту постійної дислокації, населений пункт Солоті Білгородської області, через важкі втрати окупанти вивели батальйонну тактичну групу 237-го танкового полку 3-ї мотострілецької дивізії 20-ї загальновійськової армії Західного військового округу для відновлення боєздатності. Душман Харьковны де тоқтамадан ұжым ете, шерні қысмен блокламаға девам етелер. Слабожанщина регионында расистлер яңы арби группаларыны құрмаға ве қошма едеклерінен теминлемеге тұрыша. Душманның бір батальон тактик группасы джинктен чықарылған. Продовжується ведення бойових дій в районах населених пунктів Кремінна, Торське та Зелена долина. Ворог здійснює перегрупування з метою подальшого наступу у напрямку на населений пункт Лиман. Противник намагається здійснювати наступ з метою просування вглиб населеного пункту Попасна. Після спроб штурму російськими окупантами в Рубіжному та Сєвєродонецьку до місцевої лікарні міста Новоайдар доправлено близько 130 поранених військовослужбовців противника. Ракета ұжымлерінің керчеклештірілмесі, Украинаның деңіз ялысы блок етілмесі ве истихбарат. Бұл ішлерінен душман кемелері қара ве азақ деңізлерінде ұғыраша. Бұны Украина мұдафан әзірлігінің спикер Александр Матузянник білдірді. Эвел Сапивдің оператив командалығы рус кемелері Украинаның деңіз ялысындан 200 километрлік месафеде болынғанын білдірді. На виконанні завдань в Чорному морі перебувають 4 носія типу ракет типу «Калібр». Їх сумарний ракетний залп наразі становить не менш як 28 ракет. Украина мудафан әзірлігінің спикері білдіргеніне көре, душман Қырымда урушлар вақтында зарар көрген техниканы тамирлей. Бұнен бірабер ишгалчилер өз техникасыны орта ве шарқы Русиядан кечірмеге девам етеді, Матузянник. Душманның арби бөліклері янында мадди техники теминме бөліклері де кеткені қайд етілді. І для швидкого повернення в стрій пошкоджено в боях озброєння та військової техніки на тимчасово окупованій території Криму. Противник розгорнув логістичний центр та польовий район її ремонту і відновлення. За даними нашої розвідки, на теперішній час там триває ремонт понад 70 одиниць бронетехніки і артилерійських систем. Прийнять бойове рішення! Рашистлерге көре, Украина ордысының тактикасы да яхшы оғаны бес белледір. Украинаға керекле селя берілген олса, ишгалетілген топрақлар чоқтан азат етілереді. Бұны Украина президенті Володимир Зеленский білдірді. Оның фікіріне көре, Украина ортақларынан анбарларында сақланған селяның берілмесі қында ялвармаға мечбур олғаны адалетсіздір. Олар Украинаға селяны бермек ма, бермемек ма, қарар алғаны вақыт бенглерде Украин еляк оладей. Якби ми отримали у перший же тиждень війни те, що отримуємо зараз, користь для України і для свободи в Європі була б більшою, я впевнений. І якщо ми отримаємо прямо зараз те, що у деяких партнерів заплановано для передачі Україні найближчими тижнями, це дозволить врятувати життя тисяч людей. Сподіваюсь, партнери почують цю тезу і зрозуміють нарешті, що кожен день має значення. Будь-яке зволікання з допомогою Україні призводить до того, що окупанти отримують можливість вбити більше українців. Рус ордусы аселет один санларны өлдіре, мескен маллер ве инфраструктураны йоқ. Зеленский мин, ишгалчилер ең чоқ варварлық ве жанаварлық япқан орды оларақ дүния тарихына кіреджек. Це вже фірмовий почерк російської армії. І це така підлість, яка на покоління позначить російську державу як джерело абсолютного зла.
А коли ще запрацює спеціальний трибунал для засудження усіх винних у воєнних злочинах, російський паспорт означатиме в будь-якій впевненій країні тільки одне – однозначний осуд від усіх порядних людей. Нацистлерінің ішгалі вақтында сақ қалды. Рашистлер келген вақыт даяна алмады. Мариупольдер ұз бомбаларындан Ванда Абьеткова іляк олды. Бұны Аушвиц-Биркенау мемориал музейінің қадемлері хабер етті. Оларының мәліматына көре 10 яшында ұлған Ванда 2-ші Джан-Дженка девамында Мариупольде нацистлерінің ішгалі алтында болынып, мағазларда сақланып сақ қалды. 81 елдан ұдығған шиырынды рус бомбаларындан сақланған вақыт іляк олды. Март айында есе Харьковта 96 яшында ұлған Борис Романченко Русия атышылары нәтижесінде іляк олды. Оесе нацистлерінің бірқач концлагерлерінде болынып сақ қалған еді. Украинлерні йоқ әтмек үшін дабыр ұсыл. Рашистлер Херсон ве Запорожье вилаетлерінің ішгалетілген топрақларында яшаған инсанларны рус ордусына зорлап жел петіп, Дженк Мейданның илери позицияларына кечірмеге істей. Бұны баш истихбарат идаресі білдірді. Ижгалчилер сақты референдумларына от керіп, украинлерні Дженкке жел петіп башламаға планлаштыра. Після її проведення ФСБ РФ планує кинути мобілізованих українців на найгарячіші ділянки фронту на штурм позицій Збройних сил України під контролем загороджувальних загонів. Зазначена спецоперація переслідує наступні цілі. Знищення представників українського етносу, проведення пропагандистських заходів з нав'язуванням населенню Росії та світу, міфу про те, що звільнене від нацистів населення областей почало боротися з націоналістичними батальйонами. Це ще один злочин путінського режиму проти України та доказ геноциду, що проводиться проти української нації. Украина Мариуполе шиырынден гуманитар коридор ачылмаса ақында аңлашып олды. Башназернан муавина Ирина Верещук айтқанына көре, Кыршавда тұтылған шиырден қадын, бала ве если башылар тахли етлежек. Колонна Мариуполь, Мангуш, Бердянск, Токмак, Орихев, Запорижье йолы бойы кетежектір. Инсанлар тахли автобуслары янына саат 2-де келмек керек еді. Ама уларынан муафақиетлі тахли етілмесі ақында ешбір хабарда жоқ. Прага көпірлерінден біріне Украина қараманы ұлған Виталий Скакунның ады берілді. Бұны Чехияда Украина елшісі Евген Перебейнис білдірді. Оның қайд еткеніне көре бұ көпір Праганың Украина қараманлары соқағында рус елшілігі янында болуна. Февральның 24-нде Виталий Скакун ешгалчілерінің колоннасыны тоқтатмақ үшін генеческе алып кеткен елдаки көпіріні озынен бірабер патлатқан еді.